Ал Германияда 400-ден астам оқу орнында жоғарғы білім алуға мүмкіндік бар. Олардың 100-ден астамы университет. Жоғарғы оқу орындарын бітірген түлектердің көбі тез жұмысқа орналасады. Ресми дерекке сүйенсек, олардың арасында жұмыссыздық 2% ғана құрайды. Жалпы бұл елде жыл сайын 500 000 адам жоғары оқу орнына түседі екен. Ал оқушылардың басым бөлігі мектептен кейін жоғары білім алуды қалайды. Кәсіптік училищелерде кеңінен танымал, бірақ осыған қарамастан елде дәрігерлер, поезд жүргізушілері, құрылышылар сынды мамандар тапшы. Айта кетейік, өткен жылы Германияда 2 800 000 студент болған. Біздің Бранденбург өңірінде кей мамандық бойынша кадрлар жетіспейді. Сондықтан біздің ұйымымыз жастардың кәсіби білім алуына қолдау көрсетумен дайналсады. Бұл үшін мектептерде арнайы үгіт-насихат жұмыстары жүргізіледі. Сондай-ақ оқушылардың кәсіпкерлермен кездесуін ұйымдастырып, ынтымақ орнатамыз.